Assalomu alaykum, hurmatli telekörmen, Оңтүстік телеарнасында бүгінгі әңгіме хабары, эфир тізгінде мен Серғали Жарылқасынов, хабарымыздың кезекті тақырыбы, бүгін біз Түркістан облысында орналасқан табиғаты тамаша, Сайрам Өгім мемлекеттік ұлттық табиғи паркі туралы аскем ақпараттармен бөлісетін боламыз. Жалпы жыл басынан бері осы уақытқа дейін қандай өзгешеліктері бар, қандай толықтырулар бар, қандай жаңалықтар бар, осы төңірегінде кеңінен ақпаратпен бөлісетін боламыз. Студия қонағымен таныс болыңыздар. Сайрам Өгім мемлекеттік ұлттық табиғи паркі бас директорының ғылым жөніндегі орынбасары Бақыт Айнабек бүгін бізде қонақта. Бақыт мырза, ассалому алейкум, қош келдіңіз. Ассалам. Я енді көрменде жалпы бұл тақырып өте қызық болып отыр. Енді Сайрам Өгім ұлттық табиғи паркті бұған дейін де біздің мынау бұқаралық ақпарат көздері талай мәрте тың жаңалықтарыңызбен бөліседі. Дей тұрғанмен мынау көктем мезгілі табиғаттың гүлденетін уақыты жалпы осы тұрғысында ұлттық паркте қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Және ұлттық табиғи парктің мынау тағы бір қай жылы құрылды осы төңірегінде бір кеңінен ақпарат білсеңіз. Рахмет. Саламатсыздар ма, құрметті телекөрермендер. Енді мынау біз қысқаша айтып өтетін болсақ, Сайрам Өгім мемлекеттік ұлттық табиғи паркі өзі батыс Тянь-Шаньның солтүстік шығыс бөлігіндегі Өгем, Қажантау, Қазығұрт және Боралдай жоталарында орналасқан. 2006 жылы 26 қаңтарда Қазақстан Республикасының үкіметінің қаулысына сәйкес, нөмірі 52 қаулысына сәйкес мынау Төлеби, Түлкібас, Өгем орман шаруашылықтарын біріктіріп, Шымкент қаласында Сайрам Өгем мемлекеттік ұлттық табиғи парктің дирекциясы құрылған болатын. Оның құрылған себебі де біздің осы Төлеби ауданындағы осы тауымызда қорғалатын жерде сол жерде мезі бір суыры деген бар. Қызыл кітапқа енген, құрып кетуге қаупі бар жәндіктер. Вот соларды біз қорғау мәселесі бойынша осы үш орман шаруашылығын біріктіріп, сол 2006 жылы осы дирекция құрылған болатын. Оның бірінші бас директоры біраз адамға белгілі Тұрғанов Жеңісбек деген үлкен ағамыз болған, сол кісі құрып, сол жерде қызмет істеп, осы кейінгі ұрпаққа тапсырып кеткен болатын. Ал енді бізде қазір осы дирекциямызда үш енді орман шаруашылықтары болды ғой бұрынғы кезде. Қосқаннан кейін үш филиал болып қалды. Өгем филиалы бар. Біздегі ең үлкен Өгем филиалы, оның жер көлемі 76573 гектар жерді құрайды. Одан кейін Төлеби филиалы бар, ол 45493 гектар жерді құрайды. Одан кейін барып Түлкібас филиалы 26917 гектар жерді құрайды. Міне осы біз қазіргі таңда осы Түркістан облысында осы үш ауданда орналасқан біздің орман шаруашылықтарымызда қазіргі таңда қызметімізді атқарып жатырмыз. Жақсы. Енді 2006 жылы құрылды, қазір мына 16 жылдың көлемінде. Енді статистикаға көз жіберейікші, жалпы ең тамаша керемет жерге туристердің де жалпы облыс тұрғындары, Шымкент қаласы тұрғындары болсын, туристердің бару деңгейі қандай? Осы уақытқа дейін мынау қанша турист келді жыл басынан бері деген сияқты статистиканы сөйлетсек. Бізде сұрақтарыңыз өте орынды. Қазіргі таңда көп адамды ойландыратын жай ғой енді. Қазір мынау елімізде екі жылдың көлемі пандемия орын алды. Содан қаладан шыға алмадық ешкімде. Сондықтан барлық адам таза ауамен тауға шығып демалғысы келеді. Сол айтпақшы, оны біздің еліміздің біраз адамдары білуі мүмкін, біраз адамдары білмеуі мүмкін. Ұлттық парк деген не ол? Ол қай жерде орналасқан? Ол қандай жұмыстармен айналысады деген мәселе туады. Енді бұл ұлттық парк дегеніміз, біз өзі Қазақстан бойынша 12 ұлттық парк бар. Жақында Ұлытау, Жезқазған облысында Ұлытау деген үлкен бір ұлттық парк ашылды. Мысалға да бізге ол қуанышты жағдай. Ұлттық паркте осы біздің әсем тауымызды қорғау, соның ішіндегі өсімдіктер мен жаңағы қызыл кітапта өсімдіктер бар, жан жануарлары бар, біздің ағаштарымыз бар жаңағы орман алқабы, солардың барлығын қорғау мәселесі үшін осы біздің ұлттық парк айналысады. Ол жерде енді ұлттық парктің біздің жұмысымыз өте орасан зор. Біз жыл сайын жаңағы ағаш бұталар, екпелер, мәдени алмалар, ағаштар жаңағы алмұрт болсын,
жаңғақ болсын, өрік болсын, сондай үлкен бір көлемде осындай жағдайлар ағаштар егіп жатқан жағдайымыз бар. Одан кейін бар бізде мал жайылымы деген болады. Ел мына 3 филиалдың жаңағы сол жерде тұрғылықты адамдары көктемде осы жаңа сәуір айынан бастап осы бізде жаңағы орман билетін алып мал жайу үшін ірі қара малы бар, ұсақ малдар бар, соны жайу үшін. Сонымен қатар бізде жаңағы жер береді. Ұзақ мерзімге және қысқа мерзімге, ұзақ мерзімге 25 жылға, қазіргі жаңа заңға сәйкес қысқа мерзімге 5 жылға жер береді. Жаңағы туризмді дамыту мақсатында. Ондайлар да бар. Демек жаңағы кәсіпкерлерге, кәсіпкерлерге, иә, кәсіпкерлер өздері келіп бізге біз конкурс жариялаймыз, оны газетке жарнама ретінде жаңағы жариялаймыз, оны бір айдың көлемінде тұрады. Одан кейін бізге келіп жаңағы комиссия мүшелері бар, әр жақтан келген, өзіміздің ұлттық парктен бар, басқа мынау жерлерден де келеді, мекемелерден. Сөйтіп бізде бір кете 8 адам комиссияның құрамы бар, сол жерде отырып осы адамдар барлығы келген екен, жаңағы бізде бас жоспар деген бар. Әр бас жоспар 10 жылға жасалынады. Соның ішіндегі жаңағы жасалынатын тұрғын үй мәселелері бар, ол жерде жаңағы киіз үйлер бар, басқа да жеңіл дәрежелі жаңағы жасайтын үйлер бар, үй бөлшектері бар. Соған қарап олар ескезіне документ жасап әкеледі бізге, сол жерде ашып көріп, содан кейін барып ол кісінің жаңағы үйлерді осы салуға жағдайы бар ма, ары қарап сала ала ма, оған тең бөле. Ол жерде бізде 4 жылға беріледі. Бір жылда жаңағы жобалық сметалық құжат жасайды, бір жылдың көлемі, 3 жылдың көлемі сол ғимаратты бітіру керек. Үйдіп туристерді қабылдап, жаңа жұмыстар қабылдау, жұмыстары басталу керек. Сонда бір мәселелер бар. Одан кейін бар біздің қазіргі таңда осы ұлттық парктің, Сайрам-Өгем ұлттық паркінің аумағында 11 туристік маршрут бар. Оның енді шынымызды айтайық, енді көп жерге көп келетіні мынау Төлеби ауданындағы Сайрамсу шатқалында орналасқан, содан ары қарап кетеді, біледі көп адамдар. Сайрамсу көлі деген бар. Төменгі жоғарғы көлі бар. Төменгі көлге жаяу баруға болады және атпен баруға болады. Оның барып қайтуы 7 километр барады, 7 километр қайтады, 14 километр. Бірақ енді әрине осы көлдің өзінің бір кереметтігі бар. Ол жердің тұп-тұнық кәдімгі мөлдір су бұлақтың астынан шығып жатқан, сол жерге барады, жандарында неше түрлі өсімдік шөптер бар жаңағы, соған барып демалып туристеріміз қайтып жатқан жағдайы бар. Одан кейін барып бізде мынау неде Сусынген деген көліміз бар. Ол сол май айларында су жаңа жаңбырдан, таудың жаңа бұлақтан, әртүрлі неден, мұздықтардан жиналатын су кәдімгі үлкен көлге айналады. Сол көлде сол июнь айының орталарына таман көл қайтардан тартылып кетеді. Су сіңген деп содан айтылған жаңағы мәселесі. Одан кейінгі біздің адамдар не просто көп баратын жерлерін айтып жатыр да. Одан кейінгі баратын жеріміз осы Қазығұрт ауданындағы Өгем тауы, Өгем жотасындағы Мақпал көл деген көліміз бар біздің. Оның әрқайсының өзінің бір тарихи сондай бір нелері бар, жаңағы жағдайлары бар да. Ол қалай, неге ол Мақпал көл болды деп айтады көп адамдар. Ол атауына байланысты ғой. Атауына байланысты. Ол жерде енді бұл енді бір аңыз ғой. Енді ол аңыз, сондықтан біз жаңа қысқаша айта кетсек, оны көп адамдар сол аңызға бола қызығып баратындар да бар. Көріп неге осындай болды, сол шын ба екен, рас па екен, сол жерді көріп қайтайын дегім. Сол баяғы уақытта сол жерлерде Мақпал көлдің айнала төңірегінде Мақпал көл деген атағы болмай тұрған кезде ата адамдар өмір сүрген ғой сол жерде. Сонда бір байдың қызы болған екен, Мақпал деген қызы. Соны сол өзінің әкесінің жылқышысына ғашық болған екен ол қызы. Сонымен жаңағы оны әкесі бір өзі қатарлы үлкен бір кісіге, бай адамға бермекші болған. Қызы оған қарсы болады әкесінің. Баяғы уақытта сондай еді ғой. Сөйтеді да әкесі қоймаған екен, қызы бір түннің ішінде қашып кетіп сол анау Мақпал көлдің қасына барып көрсеңіздер, сол жерде үлкен бір қырат бар жаңағы тау, сол жерден құлап қайтыс болған дейді жаңағы апамызды сол суға. Осындай аңыз, осындай аңыз бар. Аңызға негізделген. Содан кейін Мақпал көл болып кеткен. Мақпал көлдің тереңдігі 15 метр деген барады. Енді баратын жолы да ішіне жақын емес, әжептерім үлкен 45 шақырым болады. Оған енді атпен барамыз көбінесе. Енді атпен барасыз, автокөлікпен жол жоқ, атпен барасыз, болмаса жаяу барасыз. Одан кейінгі неміз, мына бізде
Kırkız degen bar. Tora osu Kazıkort Ауданының өгім жағағы жотасында орналасқан Kırkız, оның да бір үлкен тарихи маңызы бар. Сондай бір керемет жағдай ол жерде де сол ауылда енді ел болған ғой сол жерде. Сонда жас қазақтың қыздары Kırkız сол жерде ойнап жүргенде жау келіп қан ғой. Сол жау бұларды қуалап ұстап алған. Ұстап алып жаңағы қыздарды енді өлтірмекші болды ма? Сол кезде соның ішінде қыздар Алла Тағаладан сұрап бізді мына жау қолында мерт болғанша бізді тасқа айландырды деген кезде тасқа айландырған екен. Сол қызықтығы сол барсаңыз кәдімгі қыздардың бұрынғы қазақы киіммен түскен сүйретіндей болып сол жерде кемешектерін көрініп тұрған жолдың бойында орналасқан алыста емес не емес жаңа машинеден түсіп ары қарап машина жолы бар жаңа машина бар автокөліктер сол жерге барып көруге болады. Вот оның мына жағында жаңағы күйеу тас деген тас бар. Оның себебі сол қыздардың ішіндегі бір қызына ғашық болған сол ауылдың жігіті артынан кеткен кезде жаңағы нені масқараны көргеннен кейін бұл да Алла Тағаладан менің ғашығым тас болды мен де тасыңыз деген кезде бұл да тас қылған екен. Сондай бір аңыз жағдайларда соның барлығы бір қолман қойғандай болып сол жерде сүйреттеліп тұр қазіргі таңда. Түсінікті. Енді иә айта берсек дәл осындай аңызға негізделген біздің аймақтарымыз бар. Ол енді әсіресе бірден бір төте жолы мына туристерді тартуға өте жақсы нәрсе өйткені елдің арасында айтылған дүниені оны көргісі келеді халық. Мәселен шетелден келген мына туристерге бет бұрайықшы жалпы шетелден келіп жатқан туристердің саны қаншалықты қалай деп айта аламыз деңгейін? Енді осы 2 жылдың көлемінде шетелдің туристері келуі сәл төмендеді. Себебі бізде пандемия болды бізде ғана емес бүткіл дүние жүзінде болды ғой пандемия. Соның салдарынан бізге шын айтайын биыл көп келмеді. Мынау жаңағы қасымыздағы Ресейден, Қырғызстаннан басқа жақтардан келгендер бар. Саны көп емес, сол бір 25 адам деп айтсам, артық айтпаймын. Ал енді негізі біздің өзіміздің осы Қазақстаннан, өзіміздің осы Түркістан облысына келген осы биылдық өткен жылғы туристердің саны бір 34-35 мыңға барды. Жаңа келушілердің саны дейміз ғой, оның ішінде туристі бар, демалып кетушілер жалпылама, жалпылама 34-35 мыңға барды. Енді біз биыл енді осы қазіргі көктемде осы көктемдік туристік маусымдыққа дайындық жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Енді оларға туристерге келгеннен кейін олар тек қана тауды ғана көріп қоя салмайды ғой. Ол жерде жаңа олардың жататын жерлері болады, демалатын орындары бар. Солардың бәрін біз қазір жасап, жаңа тапжандар қойып жатырмыз жаңағы жататынға. Одан кейін барып өзіміздің бір үш филиалымызда да демалатын орындар бар жаңағы. Демалатын орындар бар. Солардың бәрін қазір біз осы бюджеттің есебінен жаңағы неге қойып ремонтқа жасап, соларды біз жасап жатырмыз. Құдай қаласа осы бір майдың орта жағына, соңғы жағына қарай бітеді. Одан кейін барып біз туристерді қабылдауға дайынбыз. Ал енді қазірдің өзінде енді туристер келіп жатыр. Туристер болмаса да жаңа демалушылар келіп жатыр. Оларды біз қандай шектеу қойып жатқан жоқпыз, кіргізіп жатырмыз. Енді сол тек қана жаңа сол шектеу қойған өздеріңіз белгілі, тауда енді қар көшкіні болады. Қар енді еріп жатыр. Толыққанды әзір. Толыққанды емес, қазір енді біз осы сол май айында ашық па деп отырмыз ғой. Мамыр айында ашық па деп отырмыз, Құдай қаласа. Вот осындай жағдайлар бар. Енді келешекте біздің жаңағы осы жұмыс жоспарымыз бар біздің. Келешекте 2025-ке шейін 65 мың адам қабылдаймыз ба деп отырмыз. Келешекте. Тамаша, жақсы. Енді жаңа жер береміз дедіңіз ғой, кәсіпкерлерге. Қазір мына көктемгі маусым, жаздық маусымға дайындық барысында жалпы дәл қазір мына біздің сұхбатымызды көріп отқан кәсіпкерлер дәл осы жер алуға ынталы болса, алғашқы қадамы қайдан басталады, кімге бару керек, не істеу керек деген сияқты мәселеге анықтама берсеңіз. Бұл да дұрыс мәселе. Ол енді жаңағыдай осыған тартылып жұмыс істеймін, осы туризмді дамытамын деген азаматтар болса, Ғани Ілияев көшесі мен Қонаевтың қиылысында сол жерде біздің конторымыз бар. Дирекция Шымкент қаласында. Мынау госимущество дейді ғой, соның үшінші этажында сол жерде біздің бүткіл қызметкерлер сол жерде отырамыз, бәрімізде сол жерге туризм бөлімі бар, бөліміне келіп
барлык жаңагы нени алууга болот жаңагы акпаратты алууга болот. Кашан келүүгө болот, кай кезде келүүгө болот, кандай кужаттар керек, сонун барлыгын сол жерден ала алат. Жакшы. Энди биз дал осы Сайрам Өгөм мемлекеттик улуттук табигый паркы деген убакта тагы да бизди кызыктыратын жана өзүңүз атап өткөндөй жан жаныбарлар. Эл аузунан эстейбиз, мындай жаныбар бар экен, жок мындай бар экен деген сыяктуу. Сондуктан мына маман ретинде өзүңүз айтып өтүңүзчү, мына жан жаныбарлардын саны жана кызыл китапка енген кандай өсүмдүктөр, кандай жаныбарлар бар осу тургусунда билгимиз келип отур. Энди улуттук парктын өсүмдүктөрү менен жан жаныбарлары дегенибизде Сайрам Өгөм улуттук парктын аумагында өсүмдүктөрдүн 1635 түрү бар экен. Казыркы таңда бизде ғылым мен жана ғылыми жумуштар менен айналысып осыны биздин ғылыми кызматкердин кызматкерлердин осыны казыркы таңда зерттегени 1635 түрү бар экен. Сонун 62 түрү кызыл китапка енген экен. Кызыл китапка енген, аны жаңагы жылууга болмайды, аны сол сыякты дәрілік шөптер бар бізде. Тауда болған екен, өздеріңіз білесіздер, таудың енді климаты да келеді, соған сай таза ауа, сондықтан таудың ішкін малдың аяғы баспайтын жерлері бар. Сол жерде дәрілік шөптің фармацевтикаға осы фармацевтикалық мәнісі бар 60 түрі бар екен қазіргі таңда бізбен зерттелген салада. Ал енді қызыл кітапқа енген аңдар бізде өте көп. Қызыл кітапқа енген аңдардың бізде жаңағы 10 түрі бар. Оның ішінде жаңағы Тяньшан қоңыр аюы бар. Түлкібас ауданында филиалында Қаратау арқары бар. Одан кейін барып тағы да басқа да бізде мынау жаңағы Минсбір суыры жаңа айтып кеткен басында Ақбауыр жарқанат дейді, тас суыры дейді, шұбар күзен, неген қар барысы бар бізде. Қар барысы бар, иә, осы Төле би ауданында Сарайғыр шатқалында сол жерде бізде фотоловушка дейді ғой, сондаймен көрген түсірген кәдімгі қар барысы бар бізде. Міне, жақсы. Біздің енді еліміздегі жалпылама алып қарайтын болсақ, Бақыт мырза, туристерді тарту үшін және туристерге қызмет деп жатамыз ғой жаңа, гид мәселесі болсын, не болмаса кадр мәселесі деген сияқты, жалпы аталған мемлекеттік ұлттық табиғи паркте мынау кадр мәселесі қаншалықты жеткілікті, не болмаса сол гидтерді арнайы дайындау бөлім бар ма, ол жөнінде қандай ақпарат айтар едіңіз? Мен енді біздің қазіргі таңда осы үш филиалымызды қосқанда біздің дирекциямен 109 адам бар бізде. Оның бір 30-ы осы дирекцияда қызмет атқарады. Бізде 6 бөлім бар. Сол 6 бөлімнің 6 бөлімде осы азаматтар қызмет атқарып жатқандары бар. Мемлекеттік инспектор дейді ғой. Қалған қызметкерлер осы үш филиалда қызмет жасайды. Мемлекеттік инспекторлар жаңағы олардың енді істеп жатқан жұмыстары өте орасан зор, оны кейін айтып көтереміз. Ал енді мына гид мәселесіне келетін болсақ, бұл енді экскурсовод дейміз ғой жаңағы. Сол келген туристер бізге жаңа өтінішпен келеді, бізге сіздерде гид бар ма, экскурсовод? Біз жаңағы тауға алып баратын ек, экскурсовод гид деген ол таудың барлығын бес саусағында білетін азамат болу керек. Сол азаматтардың біреуі бізде Тастанбеков Ахат деген жігітіміз бар. Өзі осы Төле бидің жігіті, тауда өскен бала. Сол бізге қазір таңда оқуын, жоғарғы оқу орнын бітіріп бізге жаңағы экскурсовод маман болып келген. Істеп жатқанына 15 жылдың көлемі болды. Жаңада бізге келіп жатқан туристер сұрап жатса, барып сол жігіт жаяу да жүреді, атпен де барады, баратын жеріне шейін. Соның бәрін көрсетіп қайтуға дайын. Одан кейін бар біздегі бір мәселенің біреуі, өздеріңіз білесіздер, өткен жылға ғана қайғылы жағдай болды ғой, жаңа жеті баланың жоғалып кетуі. Ол жеті баланы жоғалып кеткенде кейбір азаматтар бізде енді осы мәдениеттің сәл төмендігі ма, бізге келіп жаңағы адамдармен бірге кіреді ғой жаңағы тексеріп бақылау бекетінен. Содан кейін оларға біз енді бәрін түсіндіріп айтамыз, сіздер от жақпаңыздар, жаңағы от жағатын орындар бар әдейі, не болмаса тауға ары қарап кетіп қалмаңыздар, қазіргі қар көшкіні болуы мүмкін, жаңбыр жауады, басқа да жағдайлар бар, сіздер тауда адасасыздар дейді ғой, дейміз ғой. Оның барлығын бір адамдар тыңдайды, түсіндірме жұмыстары ғой, түсіндірме жұмыстарын біздің сол жерде мамандар тұрады. Кәдімгі қазіргі осы сезон кезінде де, маусым айында осы, сол кезде тұрып барлықтарды түсіндіріп, мынандай брошюралар бар бізде, соның барлығын береді қолдарына. Енді биылдыққа
Бийылдыкка yeah. Биз энди казыр офлайн карта деген биз сондай шаарды биздин жигиттер onu жаңагы Алматыдан биз арнайы суратып жаңагына каржы менен бөлүп алынды. Бул офлайн карта интернетсиз де жумуш тийбере деген. Onu жаңа өздөрүңүз билесиздер, анау биздин сол текшер бакылоо бекеттеринде ар жерде жаңагы коюлады. Анау QR ой сол коюлат, сол фотоңузду барып басасыз, алас колуңуздагы анау жумуш тийи берет. Мобилде кошумча кай жерге барсаңыз да косуп коесуз, мисалы Сусенгенге барсаңыз, сол маршрутпен сизди апарып алып келеди. Ондай адасып жаңагы ондай кудай жактасын болмайтын чыгар деп ойлойм содан кийин. Ол энди тек гана жаңагы неси болса болду. Зарядкасы болса болду. Телефонуңузда уял телефонуңуз заряды болса, ондан кийин бар болган жаңагы интернеттин кереги жок экен. Ол бир маселе. Экинчи маселе биз энди казыр ар осы тур маршруттарга биз силтеме коюп атырбыз. Багдар бакыт берет. Жаңа ар кайсы сол кете бир 1 километр ма 2 километрдин ара кашыктыгы болот ар ненин жаңагы багдарламанын. Соган жаңагы биз мисалга ана жерге жазып коемуз Сусунген көлү. Сүйтүп жаңагынын направлениесин сунуп кийин бар ар жерде онун уже жакындаган сайын солордун эсин коемуз жаңагы. Километражын коемуз. Ара кашыктыгын коемуз да солардын баарлыгына. Вот сондай бир жумуштар аткарып аткан жагдайыбыз бар. Одан кийинки осы туристтерге биз казыр жагдай жасайбыз деп бизге Казакстан Республикасынын жаңагы орман чарбачылыгы менен жаныбарларды коргоо комитетибиз бар биздин басқарма небиз комитетибиз. Сол комитеттен бизге тапшырмалар берип көбүсү казыркы таңда билесиз кой энди мынау маданияты жогоргу адамдар келип биздин өзүбүздүн ар жерге коюлган нелибиз бар жаңагы орналарыбыз бар жаңагы кокус тастайтын менде осун сурагым келип жаткан эле соган тастайды тастау керек негизи абалар болсо баклашкысы бар бутылкасы бар башка да жаңагы заттары бар сону тастап кетеди сондуктан сонун кийин барып мына бизде энди тау болгондон кийин өтө кыйын го ошол жерде кээ бир жерлерде жагдай бар инфраструктура дейди го жанагы света болот башкасы болот сондай света бар жерлерге быйылкы кезде биз анау СГУ дейді ғой санитарлық гигиеналық тораптық жаңағы қалалы жерде қойылатын туалеттер бар ғой біз сондай мәселемен де қазір айналысып қояйын деп жатырмыз құдай қаласа осы мамыр айында біреуін қойсақ одан кейін барып сол күзге шейін бір 4-5 қойсақ па деген бір ойымыз бар қазіргі таңда жақсы бастама өте жақсы бастама сонымен қатар бізде мынау не бар Біріккен ұлттар ұйымы деген бар. Біріккен ұлттар ұйымы оны өздеріңіз білесіздер шетелдер жаңа ақшасын береді осы табиғатты қорғау мәселесі бойынша сол жерде соның менеджері бастығы деп айта аламыз ба Кертешов Талғат деген ағамыз бар сол кісінің бастауымен сол біздің мынау қазіргі Сайрам су шатқалындағы жаңа айттым ғой төменгі көл деп иә төменгі көлге бір орысша айтқанда обустройство дейді қазақша айтқанда сол жерді жаңағы тур маршрутты жабдықтау жұмыстарымен айналысайын деп жатыр оны ресейлік үлкен бір фирма ұтып апты солар осы мамыр айының 10-нан кейін келеді құдай қаласа оға шейін қар еріп жаңағы жаңбыр да қоятын шығар сол кезден бастап бұлар жаңағы сол маршруттарды адамдардың демалатын орындары шығатын жаңағы туалеттері бар содан кейін барып жаңағы тағы да басқа да жағдайлардың бәрін жасап жолдардың бәрін одан кейін көпір бар ол жерде алты көпір бар алты көпірдің де қазір жағдайы онша емес солардың барлығын жасап бізге беруге сондай бір өздеріне не алды міндеттеме алды ол кісілер иә осыны бір тур маршруттарыңызды жабдықтап берейік как пилотный ретінде пилоттық программа ретінде ал қалғанын біздерді мынау экология министрлігінде биоалуантүрліктерді сақтау қоры бар фонд дейді ғой сол жерде кісілер де айтты бізге келешекте сіздерге өгем мақпалкөл өгем Сусынген маршруттарында біз сондай жабдықтаумен жабдықтап берейік деп сондай бір ұсыныстар жасап жатыр бізге қазіргі таңда иә жақсы бақыт мырза мынау енді Сайрам Өгем мемлекеттік ұлттық табиғи парктің кереметтілігін немесе атқарып жатқан жұмыстар төңірегінде айтуға біраз болады бірақ енді бізге уақыт деген зымырап өтіп шықты сондықтан мынау уақыт бөліп келгеніңізге үлкен алғыс білдіреміз бірақ енді аяқталуына не бар бір минут қалды сондықтан мынау
көрменге жалпы өзіңіздің қортынды сөзіңіз болса, одан кейін сұхбатымызды аяқтасақ. Рахмет. Мына мен тағы да бір енді ол айта беретін болсаң, өте мәселесі көп бұл Сарыөзен ұлттық паркі туралы жаңадай кітаптар жазуға болады. Оны кітаптар шығарып отырмыз, құда қаласа. Сонымен қатар мен айтатыным, біздің еліміздің президентіміз Қасым Жомарт Кемел Тоқаевтың жаңағы ұсынысына сәйкес бізде 2025 жылға шейін 2 миллиард ағаш отырғызу ұсынған болатын. Қазіргі таңда бізге өзімізге ұлттық паркке жылына 5000 ағаш егуге бізге осындай тапсырма берілген. Сол енді 2025 жылға дейін біздің парк 25000 ағаш отырғызады екен. Көрдіңіз бе, қанша біз сияқты мекемелер бар, жаңағы бір тал кесең он тал ек дейді ғой. Соғызда сонда бір үлкен мәселелер бар. Сонымен қатар құрметті телекөрермендері, менің айтайын дегенім, осы біздің керемет ұрпақтан ұрпаққа қалдыратын тауымыз, осы Батыс Тянь-Шань тауымызды барған кездеріңізде кереметтігін көріп, солардың тазалығын сақтап, сол жердегі жұмыс жасап отқан, бұрын енді айтып жатыр ғой, тау нелері жаңағы инспекторлерді, тау мемлекеттік инспекторлерінің жұмысын бағалап, солардың жұмысын бағаласа деп мен ойлаймын. Себебі мен айтар едім, мен әрқашан айтып жүрем, елімізді Қазақстанның әскері қорғап атса, біздің керемет байлығымызды, осындай тауымызды, өлкемізді, орманды жерлерімізді біздің мемлекеттік инспекторлар қорғауда. Соған байланысты бізге келіңіздер, жыл сайын қуанышпен қарсы аламыз. Құдай қаласа, жақсылықта жолығайық. Үлкен алғыс білдіреміз. Құрметті телекөрермен, осымен бүгінгі айтарымыз осы. Келесі эфирде жолыққанша аман сау болыңыздар.